Ассаламу алейкум. Сондай қосықлар бар. Олар арадан қанша уақыт өтсе де, өз тыңлаушысын жойтпайды. Сол қосықларды атқарған инсанлар болса, ешқашан ұмытылмайды. Замира Қожаназарова. Бүгін арамызда болмаса да, оннан кейінгі аулат үшін өлмес рухи мирас қалды. Замира Қожаназарова анық 30 жасын толтырып, соғының ертеңіне арамыздан кеткен еді. Ол да бір Құдайдың шеберлігіме сол анық юбилей жасына шыққан күні дүнияның тәрк етуі де ол бір осы қыздың өзіне бір тілсімнің сырдың бар болуы ма. Ұлыма бір Замираның өзі сонда бір сырлы жан еді. Замирамен бірге мектепте оқығанбыз. Мектепте жүргенде сол мектеп дөңгелектеріне қатынасып, кішігірім конкурсларға қатынасып, енді ол конкурслардың кішігірім екенін жасымыз өткеннен кейін білеміз. Біздерге ол уақытта үлкен уақия мектептің мақтанышы болып жүретін қыз еді. Жоғары оқу орнына кіргеннен елімізге белгілі халық әртістеріменен, көркем өнер уәкілдеріменен бірден үлкен сахнаға жол алды. Замира менен 1978 жылы Ташкентте таныстық. Содан бастап бәріміз бірге 82 жылы бітеріп келдік. Институтта оқып жүрген уақытта сондай қуынақ шаққан, біздің қарылпақтың қыздары өзі шаққан, әме секцияларға қатынасатын едік. Волейбол, әйтеуір мен гимнастикаларға, әйтеуір шоуру бәріне көп затыларға қатынасатын едік. Сондай волейболға қатынасатын едік Замира менен. Ең жақын досым еді ол. Алыстан театр бақ, сенің қандай настроениеде театр ағыңды білетін еді. Сонан дәру, қапа болсам дәру кел деп, мен Шымбайлы болғаннан кейін үйіне алып кетіп дәру. Мен қыздардың үйінде көп болдым, Замираның, Марияштың, мәселен Гүлқаларының деді. Сондай дәру алып кетіп, сразу көліме қарайтұғын еді. Адамгершілігі күшілі, ол тек қана қосықшы емес, ол жүді бір шебер, жақсы инсан. Қолларыда сондай сұлу келісіп, институтта өзінің кемелерін, көп затларын өзі тігіп кетін еді. Өздеріміз бізде сол бір машина алып қойып, мен де Марияш машина тігетін едік. Тоқыма тоқуды да сондай тез-тез қолары сұп-сұлу болып, тез-тез азанға дейін тоқып, сол затты кию керек болса, сол азанға дейін ерінбей, ұйқыламастан тоқып шығатын еді соны. Тағдырдың ісіне жоқ дейді шара, айтпа айралықты жаным Замира. Замира Қожаназарова Қарақалпақ эстрадасының тикарын салды. Ол эстрада жөнелісінде мектеп жарата алды десек, қателеспейміз. Оның өзіне тән хауазы, сол дәуірдің өзінде ақ киіну стилі, атқарған қосықлары бір-бірін тәкірламас еді. Оның шағалалар, туған жер, айралық қосықларын ядқа түсірейік. Толқынлардың тісі маймалар
Замира һәмме қосыларды ықыласланып айтатын еді. Оның сахнаға бірінші алып шыққаны «Земля моя» қосығы болды, бірақ со газетаға берген интервьюінде мен өзімнің қосығым болған қалимен әсіресе лирика тарауында жұта жақсы қосты айтқанды жақсы көретін еді. Бар ықыласымен айтатын еді. Әсіресе гүлпасында ұшырастық, ұшқы бағында адастық, бізді тәрк етерде жаслық, сен келіп қалдың мұхаббат деген қосығын жұда бар ықыласыменен өзі үшін айтып атырғандай, бұл Замираның өзінің қосығындай, бұл енді негізінде шайырдың қосығы, композитордың намасы, бірақ әмесін текстінде өзі жазғандай, намасында өзі жазғандай қылып, сондай жақсы көріп айтатын еді. Базаргүл Каримованы өзіне ұстаз деп білді. Көп мәртебе Базаргүл апаның қасында отырып, мына қосықты маған үйрет, ырғағына дауысымды қайтып салғанымда үлес болып келеді. Қай жерінде жақсылап айтылу үшін қайсы тоннан алуым керек деп сұрап отырғанларын Базаргүл апаның ұстазлық қылып, әр ырғақты үйретіп барған өзім куә болғанмын. Мен сондай хайран қалатын едім. Сондай дәрежеде өзі менен қосылып, өзі де қосқайып тұрғанда мен сондай дәрежеде хайран қалатын едім. Әсіресе шағалалар қосығын айтқан уақытта өзі шағалаға ұсап тұратын еді. Замираның өзі аппақ шағаладай болып, шағалаға ұсап қосқайып тұратын еді. Айралықты айтты, көп адам айтты, со қосықты айтпау керек еді ау деп. Мен айтамын, бұл қосыққа бірақ байланысты емес адамның бұл дүниеден өтуі. Адам бір есте қалғандай инсан болу керек екен де, аз жасады, бірақ саз жасады. Ол Қарақалпақстан эстрадасының бір биік шыңдарына жететін қосықшы болатын еді. Көркем өнер тарауының уәкілдеріміз, шайыр, жазушымыз, енді өздеріңізде білесіз, біздер сәл ырымшылау қалыппыз. Соның үшін Замираның айралық қосығын көп айтатын еді. Со айралық қосығын айтқанда наразы болдым ба мен? Со айра түскеніміз батты ма? Сол себепті айтпа айралықты жаным Замира деген қосықты жазғанмын. Енді ол сол уақытта бір эмоциямен дүреген қосық. Ол айтылған менен халық қосығы, халықтың тілінде қосық, айтылып жүрген қосық. Бірақ сол Замираның һәмме қосығының ішінде сол лирикалық қосықлары өзіме ұнайтын еді. Би опа мұхаббат, би опа дүния, тағдирдің ісіне жоқ дейді шара, хауазыңа ашық мұңларды ая, айтпа айралықты жаным Замира. Қызғалдақ лаладай мезгілсіз солған, айрылып арадан кеткенің жалған, ұсылай қошласып тұрғаның әрман, айтпа айралықты жаным Замира. Замираның еле екінші өмірі жасап атырыпты біздермен, қосылар жасап атырыпты біздерменен, жатқан жер жайлы болсын, жай жәнеттен болсын, осы Замираның ізін басқандай қосшы қызларымыз көбейсін деген тілектемін.
өзімнің қосықларым болуды Қали мен деген Замираның ақиқатында да өз қосықлары болды. Сол қосықларымен бүгін ықлас бен тілер ярында. Өзі арамызда болмаса да, оның қосықлары дәуірменен тең қадем таслап, жас эстрада атқарушылар тарапынан атқарылып келінбекте. Дүрі төшен санның екі өмірі бар деген сөзлер, Замира Қожаназарованың атқарған қосықлары және бір мәртебе өз тастиғын тапты.